Ал алматылық мектептер жаңа оқу жылына сақадай сай дайын. Және оқушылардың барлығы 100% оқулықпен қамтылған. Бұл туралы қала әкімі Бақытжан Сағынтаев білім саласы қызметкерлерінің дәстүрлі тамыздық форумында айтты. Шахар басшысының сөзінше, биыл білім беру саласы 4 бағыт бойынша жұмыс істейтін болады. Сондай-ақ 2 су жаңа білім ошағы қолданысқа берілсе, тағы бірнеше мектепке жапсарлас ғимарат салынды. Ал оқушылар мен ұстаздарды компьютерлік техникамен қамту мәселесі қалай шешіліп жатыр? Әріптесім Арнат Дүйсен толығырақ тарқатсын. Алматыда оқушы орынның тапшылығын жою мақсатында биыл су жаңа 2 мектеп қолданысқа берілді. Шахар басшысы бой көтерген білім ошақтарын арнайы аралап көрді. Олардың санитариялық нормаларын тексерді. Ата-аналардың өтініші бойынша бірінші және екінші сынып оқушылары биыл мектеп қабырғасында кезекші сыныптарда оқи алады. Шамамен 193 кезекші сынып ашылады деп күтілуде. Олардың 113-і бірінші сынып оқушыларына және онда тек білікті мамандар жұмыс істейтін болады. Ребенок только в этом году идет в первый класс. Бірінші сынып оқушыларының ата-аналары жоғары оқу орындарының тәжірибесіз түлектері немесе соңғы курс студенттер сабақ береді екен деп алаңдаушылық білдіруде. Бұған жол берілмейді. Мектеп табалдырған жаңадан аттаған балалар мен тәжірибелі мұғалімдер жұмыс жасайтын болады. Еш күдіктенбеңіздер. Білім басқармасына тиісті тапсырмалар беремін. Биылғы тамыз кеңесі ерекше форматта өтті. Пандемияға байланысты жыл сайынғы жиынды шегеруге болмайды. Сондықтан бұл ауқымды шараны өткізуге Алматы телеарнасының барлығы жұмы бір жұдырықтай болып атсалысты. Арнаның теле жүргізушілерімен қатар жарық қоюшылары, таспагерлер мен режиссерлар да өз үлесін қосты. Крау внимание. Едем. В кадре. Білім саласы мамандарының қатысуымен өткен дәстүрлі тамыздық форумда сондай-ақ алматылық оқушылардың 100% оқулықпен қамтылатыны белгілі болды. Ол үшін бюджеттен 4 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлінген. Бұл білім саласын дамытудың алғашқы бағыты. Екіншіден ұстаздар мен оқушыларға 86 мыңнан астам компьютерлік техника беріледі. Үшінші бағыт ғаламтор мәселесі. Шаһарда ғаламтор әлсіз ұстайтын 59 аймақ анықталды және ол жерлердегі интернет мәселесін шешу үшін арнайы антенналар орнатылды. Төртіншіден егер мұғалімнің қашықтан білім беру мүмкіндігі жоқ болса, мектеп қабырғасында отырып, сабақ өткізе алады. Ол үшін білім беру мекемелерінде барлық санитариялық нормалар сақталуы қажет. Пандемия кезінде де білім саласы назардан тыс қалмады. Тіпті өткен жылмен салыстырғанда бөлінген қаржы 30 миллиардқа артық. Одан өзге 100-ден астам алматылық ұстаз Алматы жастары 3.0 бағдарламасы аясында үйлі болмақ. Сондай-ақ форум барысында бірқатар мұғалімдер мемлекеттік наградалармен, құрмет грамоталармен және төс белгілерімен марапатталды. Алматыда нөмірі 178-ші лицей орта арнайы білім берудің үздік мекемесі атанды. Әкімнің грантымен нөмірі 178-ші лицейдің ұжымы марапатталды. Директор Шадиев Қайратбек Хамзаханұлы жеңімпаз мектепке жергілікті бюджеттен 34 миллион теңге мөлшерінде грант бөлінді. Құттықтаймыз. Одан өзге онлайн білім беру мәселесін шешу үшін қалалық білім басқармасымен тиісті шаралар қабылданды. Атап айтқанда қаланың 70-ден астам үздік мұғалімі телеарналарда көрсетілетін онлайн сабақтарды түсірді. Бүгінде 435 сабақ дайын. Түсірілім жұмыстары әлі де жүріп жатыр. Бұл мәселе Алматыда қала әкімі және білім беру саласы мамандарының қатысуымен өткен тамыздық кеңесте тыңғылықты талқыланды. Одан өзге 15 мыңнан астам ұстаз цифрлық сауаттылықты арттыру мақсатында арнайы онлайн курстардан өтті. В этом году трудовую деятельность начинает. Биыл 468 жас маман өз еңбек жолын бастады. Біз оларға жан-жақты қолдау көрсететін боламыз. Себебі саналы ұрпақ тәрбиелеу барлығымыздың міндетіміз. Жаңа оқу жылында шебер педагог тәжірибені жаңарту жобасы да қолға алынды. Бұл өз кезегінде методикалық сұрақтарға жауап беретін болады. Сондай-ақ тамыз кеңесі барысында мектепке дейінгі мекемелер жайы да сөз болды. Келесі жылы Алматыда 13 жаңа балабақша іске қосылып, бірнеше ескі ғимарат жаңартылады деп жоспарлануда. Мұндай шаралар қосымша 13 мың орын құруға мүмкіндік береді және орын тапшылығын 70%-ға төмендетпек. Арнат Дүйсен, Рашид Шүкіралиев, Алматы телеарнасы.